Әбу Насыр Мұхаммад әл-Фараби, аса көрнекті философ, ғалым, энциклопедист. Аристотельден кейінгі екінші ұстаз деген атпен белгілі ғұлама. Қолөнер кәсібі және ғылымның негіздері жөніндегі білімін Фараб екінші атау Отырар қаласында алған. Ол өзінің туған тілі түрік тілінде оқыған. Білімін толықтыру мақсатымен Шаш, Самарқанд, Исфахан, Хамадан қалаларында болады. Содан соң араб халифатының мәдени орталығы Бағдадқа жол тартады. Онда араб тілін өте жетік меңгеріп, ежелгі грек философиясын, математиканы оқиды. Логика мен медицинаны, музыка мен астрономияны да зерттейді. Әл-Фараби өз өмірінің соңғы кезін Дамаск пен Халеб қалаларында өткізеді. Ғалымдар, ақындар арасында өзінің білімінің кеңдігімен көзге түседі. Ол батыл кісі болған. Атқа міну өнерін жақсы меңгеріп, садақ атудың шебері атанған. Әл-Фарабидің ғылыми мұрасы шығыс пен батыстың ғылымы және мәдениетінің дамуына үлкен ықпал еткен.